Саламатсыздар құрметті оқушылар. 4-42 сеп, 8 сынып, геометрия атамұра баспасы. А, Б, С үшбұрышы төбелердің координаталары арқылы берілген бізде координаталар осы үшбұрыштың А төбесінің жүргізген мединасын теңдеуін жазындар. Кез келген бір үшбұрыш сызайық. Бізде осы А, Б, С үшбұрышы болсын. Және аны ыңғайлы болу үшін төбесіне жазайын А, Б, С. Және Б, С-ның ортасы бізде Д нүктесі болсын. Мына жерде медианы жүргізейік. Медиана не дегеніміз? Үш бұрыштың қабырғасының ортасын қарсы жатқан бұрышпен қосатын кесінді А-ды. А-ды медианасы арқылы өтетін сүзудің теңдеуін жазуымыз керек. Енді ол үшін біз D нүктесінің координаталарын табайық. D нүктесінің координаталары бізде X-D және Y-D болсын. Және бізде мынандай екі нүктенің ортасының координатасын табу формуласы белгілі. X-D тең болады X-ы қосу X-пыны 2-ге бөліміз. Орнына қояйық бірдестен X-ымыз минус 1-ге тең. Плюс X-пымыз минус 4-ге тең. Бөлу 2. Минус 1-ге минус 4-ті қоссақ минус 5. 2-ге бөлсек минус 2-5. Y-тымызда Y-сы қосылған Y-ға бөлінген 2 орнына қояйық. Y-сымыз минус 4, Y-сымыз 0-ге тең. Минус 4-ке 0-ды қоссақ минус 4, 2-ге бөлсек бізде минус 2 шығады. Сонымен Д нүктесінің координаталары бізде минус 2,5-те минус 2 болды. Ал А нүктесінің координаталары бізде 4-те 6 етін. Осы екі нүкте арқылы өтетін сүзудің теңдеуін жазуымыз керек. Оқулықта мынандай формула берілген бізде. X болады бізде минус XA десек азайтылған XD минус XA ол тең болады. Y минус азайтылған YA болса YD азайтылған YA болады. Осыған формулаларға қойып біз сүзудің теңдеуін жаза аламыз. Орын-орнына қояйық. Сонымен бізде x минус xa-мыз 4-ке тең. Минус 2,5 x-тіміз 2,5 x-аны байқаса екенде x минус 4 тең болады. Y минус y-а-мыз минус 6-ға тең. Y-тымыз минус 2-ке тең. Минус 2, минус 6. Енді қышамдайық. Сонда жазайын. X минус 4. Минус 2,5-ке минус 4 қоссақ. Минус 6,5 тең болады. Y-минус 6. Минус 2-ке минус 6 қоссақ. Минус 8. Сонымен пропорцияның шеткі мүшелерінің көбіндісі орта мүшелерінің көбіндісіне тең. Сонымен көбейтейік. Минус 8-ді x-қа көбейтейік.
8 x 4-ке тең болады. Минус 6-тың 15-ті көбейтеміз, егер минус 6-ға. Жақшалады ашайық, минус 8 x болады, минус плюс болады. 8 4-тың 32 тең болады. Минус 6-тың 15-ті 40-ке көбейтсем. Минус 6-тың 15-ті 40-ке көбейтсем. Минус 6-тың 15-ті 40, минус плюс болады. 6 5 30, 36, 3 9, 39. Және теңдіктің сол жағына көшірейін. Минус 8 x плюс 32 плюс 6,15 y минус 39 тең болады 0. Ұқсас мүшелерді біріктірейік. Минус 8 x плюс 6,15 y 32-ке минус 39-ды қоссақ минус 7 тең 0. Енді мына жерде бізде бүтін болу үшін және оқулықтың артындағы жауабындай болу үшін біз минус 2-ке көбейтіп жіберейін. Сонымен минус 2-ке 8-ді көбейтсем 16x минус пен плюс минус болады. Минус 13 y минус пен минус плюс болады. Плюс 14 тең 0. Кез келген санға көбейтсек болады, өйткені біз теңдіктің екі жағында бірдей санға бөлгеннен бірдей санға көбейткеннен бізде теңдік өзгермейді. Жауабын жазайық. Жауабы бізде 16x минус 13 y плюс 14 тең 0. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.